Биыл суға шомылу маусымы басталғалы бері республика көлемінде 100-ге жуық адам суға батып кеткен. Оның 30-дан астамы бала екен. Мамандардың сөзінше олардың дені рұқсат етілмеген жерлерде суға түскен екен. Армысыздар, бұл қызмет еден бағдарламасы және жүргізушісімен Риат Шони. Және бүгінгі шығарында біз құтқарушылардың қызмет жайлы айтатын боламыз. Кеттік. Жаз басталғанда құтқарушылардың жұмысы өте қауырт болады. Себебі мектеп оқушылары демалысқа шығады және көптеген ата-аналар еңбек демалысында жүреді. Яғни барлығы да осылай суға шомылып табиғат аясында демалғанды қалайды. Ал оның салдары соқпақты болып жатады. Яғни көптеген балалар ата-аналардың салғырттығынан суға кетіп жатады. Сол себепті құтқарушылар осындай рейдтік шаралар ұйымдастырып, катерлермен Есілдің жағасын кесіп жүреді. Так, уважаемые граждане, купание запрещено здесь. Выходим из воды. Елорда маңында бірнеше суға шомылуға болатын жағажай болғанымен, неке балалар тыйым салынған жерде Есілге шомылып жүр екен. Тіпті мен жерде мінеке төтенше жағдайлар қызметкері тұр. Оған да мән бермей, балалар мына жерден секіріп, сүңгіп жүр. Айта кету керек, бұл жерде мүлдем тыйым салынған. Тәртіп сақшылары, яғни ювеналды полиция қызметкерлері бұл жерде жұмыс істеу керек екен. Өзгенің өмірі үшін алаңдап жүрген құтқарушылардың ескертулерін елеп жатқан жұрт шамалы. Мәселен, мына жерде шомылуға тыйым салынғанына қарамастан, мектеп оқушылары бір-бірімен жарысып, секіріп жүр. Мы же каждый день дежурим. Просто люди меняются у нас патрульные. А так каждый день здесь дети. Біз күнделікті кезекшілік атқарамыз. Осы жерде халық күнде жиналады. Балалар бізді тыңдамайды. Патрульдік полиция да келіп, құрғолдарын сілтеп кетеді. Өйткені мектеп оқушылары мен ювеналды полиция қызметкерлері жұмыс жасауы тиіс. Олардан басқа ешкімнің құқығы жоқ. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл жерде мені елеп жатқан ешкім жоқ. Ну, реагируют, конечно, очень негативно там. Біздің ескертулерімізді елемейді. Балалар керісінше одан бетер бір-бірімен жарысып суға сүңгіп жатады. Жақын маңда тұратын адамдар осында келіп суға шомылады. Тыйым салынғанын айтсаң, осы маңда туғаннан бастап түсіп жүрмін. Барлық жерді бес саусағымдай білемін деп сылтау айтады. Негізі елордада шомылуға тыйым салынған 20-дан астам орын бар. Дәл осы жерлерге адамдар көптеп шоғырланады. Сондықтан құтқарушылар әрдайым рейдке шығып, түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. В начале лета уже выезжали, парень утонул, то есть он переплывал на спор. Жаз басында шақырту болды, жас жігіт суға кеткен. Ол біздің базадан алыс емес жерде жолдасымен бәстесіп өзенді кесіп өтпек болған. Солай суға батқан, бұдан бөлек Аршалы ауданына да шақырту болды. Суға кеткен ер азаматтың мәйітін екі күн бойы іздедік. Вода лазына снаряжение, мынау ішінде ауа бар. Ауада мында жүру үшін 190-нан 200-ге дейін болу керек баррель. Өйткені 100 баррель болса, ол адамға судың астына түсуге болмайды. Себебі ауа қысымы жетпейді судың астына демалуға. Бірінші суға түспей жатып, баллонды тексереміз, қанша баррель бар екен, ауа қысымы бар екен. Кейін шлангілерді тексереміз, шлангілерді мысалы ауалары тесік болмау үшін, ауа шықпау үшін, судың астына бізде жұмыс жасауға ыңғайлы болу үшін. Сүңгуірлердің сөзінше өзен көлге батқан адамның мәйітін іздеп табу өте қиын. Себебі су түбінде лай батпақ, балдыр көп болады. Оның үстіне ластанған жерде түк көрінбейді. Жалпы өзіңіз қай жылдан бері сүңгуір қызметіндесіз? Сүңгуір қызметінде 4 жыл. Осы 4 жылдың ішінде қандай шақыртулар болды, қандай елдерге бардыңыздар? Мен көп шақыртулар, кішкентай балдар, үлкен балдар және шомыл тыйым салған жерде суға түскендерге бардық. Енді шақыртулар көп болды, оның бәрін еске алғым келмейді. Өйткені адамның өмірі бізге бағалы. Адамдар
денсаулықтары мықты болып өмір сүрсе екен дейміз. Эмоционалдық тұрғыдан ең бірінші шақырту қиын болды ма сіз үшін? Эмоционалдық жағынан болды, себебі екі кішкентай бала суға кетіп қалды, тыйым салынбаған жерге суға түсіп, ол жалғыз басты ана екен, өзінің ұлын жа 9 жыл асырап туған, содан кейін ол сол ананың несін, қайғысын көріп қарап, өзіме де көзімнен жас шықпаса да жүрегім жылады. Құтқарушылардың жұмысы қауырт, тәулік бойы кезекшілік атқарады. Денсаулықтары қалыпты болу үшін әрдайым дәрігердің қарауынан өтіп тұрады. Негізі қызметкерлердің психологиялық жағдайына мән беріледі. Проводятся психоэмоциональные разгрузки, проводятся релаксации, чтобы как раз вот... Біз түрлі сынақтар өткіземіз, қызметкерлердің психологиялық, эмоционалдық жағдайын мұқият тексереміз. Күйзеліске түскен жоқ па? Шақыртуға барып келгеннен кейін қандай күйде? Соның барлығына көңіл бөлеміз. Егер дер кезінде көмек көрсетілмесе, адам бойындағы өзгерістерді байқамай қалсақ, онда оның арты соқпақты болуы мүмкін. Сондықтан әр құтқарушы кезекшілікке түскен бетте бірден психологиялық тексерістен өтеді. Ел үшін еңбек етіп жүрген бұл мамандар осы күнге дейін талай адамды өлім аузынан аман алып қалған. Бірі көлік апатына түскендерді құтқарса, енді бірі суға батып бара жатқандарды шығарған. Мен неде болғам? Сменада болған кезде, мынау Сарыарқа мостынан Монғолия азаматшасы, қыз азаматшасы су мостынан секірген. Өзімде қасымда Қайрат деген коллегам болса, коллегаммен қайыққа отырып, су оталдырып, қайыққа жүзіп барып, суға секіріп адамды сол қызық құтқарып қалды. Адам өміріне араша түсетіндіктен құтқарушылар әрдайым қалыпта болу керек. Экстремалды жағдайда тез әрекет етіп, жылдам шешім қабылдай білу маңызды. Шақыртуға барғанда сүңгуірлер ешқашан жалғыз жұмыс істемейді. Кем дегенде тағы екі құтқарушы көмектеседі. Олар жағада тұрып, су астына түскен сүңгуірге арқан арқылы қай бағытта қозғалу керек екендігін түсіндіріп тұрады. Құтқарушы сигнал беретін жіп. Оның өткен сигналды біз су астында жұмыс жасайтын болсақ, немесе адам іздейтін болсақ, ол сигнал арқылы басқарушы құтқарушымен сүңгуірмен ол бізді оңға, немесе солға, немесе тура жүруге бағытта отыратын сигнал. Көбіне не кедергі келтіреді? Шөп, лай, батпақ? Судың астындағы шөптер және илдар кедергі болады. Өткені илдар тізеден жоғары қарай, немесе тізеден төмен болады. Жүруге қиын болады, көруге де қиын болады. Өткен себебі бір қадам, екі қадам жасағынан кейін ил ішіндегі судың түсі өзгере бастайды. Ал шөптер ол адамның жаңа белгі беретін жіпке кедір жасайды, оралып қалады. Соған жаңа пышақ керек болатын, сол себептен жаңа шөпті кесіп тастау үшін, үзіп тастау үшін, сол себептен. Және суға түскен адам жаңа іздеген кезде ол шөпте, мысалы, мен шыға алмай қалуым мүмкін, өйткені шөп тез жабысады адамға. Ол судың астында болғаннан кейін ол тез оралатын өсімдік болып саналады. Ал жуырда құтқарушылар жұмыста жеңіл болу үшін арнайы дрондарды сатып алған. Бұл құрылғы су астында іздестіру шараларын жеңілдетеді. Спасатели говорят, что камера на дроне видит лучше, чем водолаз, из-за того, что у него чувствительность. Құтқарушылардың сөзінше, бұл дрондар су астында сүңгіруге қарағанда жақсы көреді. Себебі бұл қондырғының сезімталдығын кез келген жағдайға реттеуге болады. Соның арқасында су түбіндегі түрлі заттарды анық көру мүмкіндігі бар. Әзірге құтқарушылар тарапынан ешқандай шағымдар түспеді. Демек жұмыста өзін жақсы қырынан көрсетіп жатыр. Айта кету керек, былтыр ел бойынша құтқарушылар осындай 10 дронды сатып алған. Қондырғыны өндіруші компания қазір барлық жасақпен байланысты отыр. Яғни жұмыс істеу тәртібін түсіндіріп, ақаулары пайда болса, соларды ретке келтірумен айналысуда.